Бүгін облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы жаршылдықты қорытындылады. Медицина саласында жаңа жетістіктер жетерлік. Дегенмен кемшіліктер де жоқ емес. Облыс әкімінің орынбасары Бибігүл Қонысбаеваның қатысуымен өткен алқа кеңесінде алдағы мақсат міндеттер нақтыланды. Аймақтағы медициналық мекемелердің материалдық базасы жыл санап жақсарып келеді. Мемлекет қолдаудың нәтижесінде заманауи құрылғылар сатып алынды. Нәтижесінде өлім-жітім деңгейі әлдеқайда азайған. Сала қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайын жақсарту да басты назарда. Биыл маусым айынан бастап жалақы мөлшері 30%-ға көтерілді. Сондай-ақ кадр жетіспеушілігін жою мақсатында өзге өңірлерден 179 маман тарту көзделген. Облыс басшылығы жас мамандарға қолдау көрсететінін білдірді. Дипломмен ауылға бағдарламасы арқылы елді мекендерге ақ желеңділер жолданады. Оларды тұрғын үймен қамту жоспарда. Әрі мамандарға қаржылай көмек көрсетілетін болады. Медициналық мекемелерге қызмет сапасын одан әрі арттыру міндеті қойылған. Қазір кейбір емханаларға тұрғындар тарапынан түсетін арыз шағым көп. Дегенмен сыннан қорытынды шығарып, түйткілдің түйінін тарқатқан ұжымдарда басшылық. Мәселен, қалалық нөмірі 4-ші емхана жыл басталғалы шағымдардың 40%-ын қанағаттандырған. Одним из основных показателей. Халықтың медицина мекемелеріне деген сенімін арттыру керек. Әр мекемеде қандай мәселе бар? Оны шешу жолығанда деген сауалдардың жауабын бірге қарастыруға тиіспіз. Емханалардағы қызмет сапасын арттыруды көшбасшы мекемелердің тәжірибесіне сүйене отырып, кезең-кезеңмен жүзеге асыру қажет. Бүгінгі таңда оңалту, дәрі-дәрмекпен қамту және паллиативті көмек беруде қаржы тапшылығы сезіледі. Бұл бағытқа биыл бюджеттен бөлінген қаржы аздық етеді. Менің есептеуімше, қосымша 94 миллион теңге қажет. Магниттық резонанстық томографиясы сынды құрылғыларға түсу бағасы арзан емес. Сондықтан науқастар бізден қолдау күтеді. Жиында сонымен қатар медицина саласына жеке қаржы көздерін тарту жайы айтылды. Биыл бұл бағытта оң көрсеткіш байқалады. Саладағы инвестицияның 65% жеке қорға тиесілі. Еркебай Смадияров, Дастан Бижанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.